Ақыштың ғарыш кемесі айға сәтті қонды. Бұл туралы НАСА ғарыш орталығы хабарлады. Одиссей атты ғарыш кемесі айдың оңтүстік полюсіне жақын жерге тоқтады. Алайда біраз кедергіге тап болған. Айта кетейік, ұшқышсыз құрылғы салмағы 660 келі, құны 120 миллион ақш долларға тең. 6 ғылыми зерттеу құралын ай бетіне жеткізді. Бұл ақш тарихындағы жерсерігіне алғашқы коммерциялық қону. Өйткені құрылғына жеке ғарыш орталығы ұшырды.